Қайырлы күн достар, эфирде Silkway News. Ғылымға көңіл бөлу дамудың кепілі. Silkway халықаралық университетінде кезекті президент сағаты болып өтті. Университет президенті Ифтихар Бахтиярұлы білім ордамызда жүзеге асып жатқан ғылыми жобалар бойынша және ғылым саласына бөлінген гранттар, студенттер мен оқытушыларға арналған мүмкіндіктерді атап өтті. Толығырақ келесі сюжетімізде. Silkway халықаралық университетінде жыл сайын ғылым саласы бойынша халықаралық ғылыми тәжірибелік конференциялар, олимпиадалар, университет негізін қалаушы Бахтияр Сайыдұлы Юнусов атындағы білім гранттары және тағы басқа шаралар дәстүрлі түрде өтеді. Silkway халықаралық университетінде цифрлық Қазақстан бағдарламасын жүзеге асыру үшін барлық мүмкіндіктер қарастырылған. Білім беру процестерін цифрландыру үшін ғылыми зерттеу жұмыстарында цифрлық технологиялардың мүмкіндіктерін пайдалануға арнайы жағдай жасалған. Осы жұмыстарға смарт-хаб орталығы ашылып, онда IT мамандардың басы біріктірілген. Осы мамандардың көмегімен ақылды күнбағыс жобасы Шымкент қаласындағы саябақтарға арнайы орналастырылды. Сонымен бірге ақылды жаяу жүргіншілер жолағы, арнайы терминалдар жүзеге асыру, анти-ковид жобасы және арнайы веб бағдарламалар құрастырылып, қала тұрғындары үшін қолданылуға берілуде. Буквально на днях прошло очередное заседание, президентский час, на котором президент нашего университета подписал приказ о оказании и стимулировании, мотивации научных работников, профессорско-преподавательского состава. Я уверен, что данное событие станет локомотивом и драйвером для вообще в целом для коллектива университета, и Международный университет Silkway только укрепить свои позиции на рынке образовательных услуг. Silkway халықаралық университетінде ғылымды дамыту жолға қойылған. Университет басшылығы тарапынан бұған көбірек көңіл бөлініп отыр. Осындай орталықтардың бәрі 19 жылдың күзінде құрылған түркология ғылыми орталығы. Қазір орталық дүние жүзінің және республиканың халықаралық мекемелердің ұйымдарымен бірлесіп жұмыстар атқаруда. Қазіргі басты істеліп жатқан дүние орта түркі қолжазбаларының бүткіл факсимилдік көшірмелері жасалынып, кітапханасы іске қосылды. Бұл біздің оқытушылар менен ізденушілердің, магистранттар мен докторанттардың жұмыс жасауына және ғылыми зерттеу жұмыстарын ары қарай жүргізуге үлкен қолдау болады деген ойдамыз. Сіздермен бірге болған Silkway News. Silkway'дің жақсы жаңалықтарында жүздескенше.